Әкім бол, халқыңа жақын бол. Жұмыс барысында осы даналық сөзге тоқтаған Ордабасы ауданының әкімі елді мекендерге барып есеп берді. Қыс ауасы жолға шығып, аудан орталығына баруға қиналатын жұртқа бұл әдіс ұнады. Елдік мәселелерді еркін отырып талқылады. Ордабасы ауданында қазіргі таңда 120 мыңға тарта тұрғын бар. Олардың жан басына шаққандағы кірістері біршама арта түскен. Орташа айлық жалақы 14% өскен. Ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, кәсіпкерлік, құрылыс, коммуналдық салаларда ілгерілеушілік байқалады. Бүгінгі таңға облыстың ең биік дәрежеден жетіп отырған ауданымызда ең ірі индустриалдық зоналардың жаңа интенсивтік бау бақшаның және жылыжайларын салу бойынша алғашқы орындарда болып келе жатыр. Бұның негізінен бірден бір бұл өндірістердің іске қосылуының нәтижесінің біріншіден себебі ол ауданда осы кәсіпкерлікке де тудырып отырған ең барлық мүмкіндіктерді айтуға болады. Сондықтан айтайын деген мына бүгінгі болып жатқан есеп негізінде сол жыл бойында істеген нәтижесі кәсіпкерліктің қолдауының арқасында дамып отырған ауданымыздың биік жетістікке жетісіп отырғаны осы аудандық әкімшілік пен бизнестің арасындағы тығыз қарым қатынастың нәтижесі. Әлеуметтік салада 18 жасқа дейінгі 13128 балаға 240 миллион теңгеден астам қаржы төленіп, алдыңғы жылмен салыстырғанда 140 бала артығымен мемлекет жәрдемін алған. 2011-2020 жылдарға арналған даму бағдарламасы аясында 15 мемлекеттік, 22 жекеменшік балабақша мен 21 шағын орталық ел игілігіне берілді. 6000 бала мектепке дейінгі тәрбие алуда. Бұл көрсеткіш қамтылуы тиіс балалар санының 80% құрап отыр. Аудан кәсіпкерлік саласын дамытып, сырттан инвестиция тартуда облыста көш бастап тұр. Самат Айдарханұлы Сапарбаевтың кезекті есебінің ең нәтижелі, ең құлаққа қонарлық, халыққа жаққан жерлерінің бірі отандық және шетелдік инвестициялар тарта отырып үлкен өндіріс орындарын ашу, сол өндіріс орындарын ашқандағы боксерлердің еңбектері соның бәрі халыққа жалпы дегенде үлкен қанағаттандырарлық бір ой туғызды. Бұл әрине аппараттың белсенділігі, соның ішінде жаңағы халыққа, мынау халық ішіндегі аудандық, облыстық мәслихат депутаттарының, кәсіпкерлер палатасының бірігіп, бір қолдан жаңағы бір жеңнен қол шығарып, бір жағадан бас шығарып үлкен нәтиже көрсеткеннің арқасы деп ойлаймын. Есеп беру жиынында жергілікті тұрғындар көңіл түкпіріндегі бар проблемасын жайып салды. Халық ағын суға алаңдаулы. Жол жөнделіп, электр бағаналары жаңартылса дейді. Жер телімін алып, үйлі күйлі болудан үмітті. Жалақы үшін алысқа сенделмей, жақын жердегі банкоматтан қаражатын алуды көздейді. Кризис дегенмен кризис біздің ауыл жерлері кризис кемейді. Әркім сұп талаптарса бола береді. Рахмет сіздердің мына жиналыстарыңа мол баға береді. Біздің ауылда мынау бұрын совет үкіметі кезінде красный медаль деген болған еді ғой, жаңағы қызыл зып дейміз ғой. Осы мәселе біздің ауылда шешілмеген да, жаңағы саяжай болғаннан кейін. Жолдың үстінде көлікте жүріп жатырмыз. Жаңа 6 жасар бала да соның үстінде жүрміз, малымыз да соның үстінде жүр, адам да соның үстінде жүр. Осы мәселе мына мемлекет тарапынан реттелмеген. Тазалық елдің әлеуетіне айна. Ордабасы әкімі кәсіпкерлігі кең қанат жайған ауданда инвесторлар сүйсінетін тазалық болмаса табыстың еселенуі неғайбыл дейді. Әлемнің мұсылмандары өтеді ғой, Түркістанға астаналыққа жолды. Дәл Ордабасын кесіп өтеді. Солар қайтқан деді, сен трактор зауыт салып жатқанды, сен өнеркәсіп кәсіпкерлікті дамытып жатқан, оларға 5 тиын бар. Олар жаңағы елді мекеннің состояниесі, адамдардың үйіне қарай, есігінің алдына қарай, көшенің тазалығына қарай сөйтіп баға береді. Әлжәкіл осы қолғатса айтады, Ордабасы вообще басшылықта жоқтың адамдарды мәдениетсіз екен ғой деп. Сондай атақ бізге керек пе? Сондай атақ бізге жарасымды ма? Жергілікті жұрттың пайымынша әкім еңбегіне ел разы, басқарудағы мол тәжірибесі мен жұмыс стилі, ұлт жоспары 100 нақты қадамдағы негізгі міндеттерді әрмен іске асыруға септігін тигізетіні даусыз деп біледі. Көп көңіліне кадр жаңарту, жастарды жасампаз істерге тарту принципі қонған. Ордабасы ауданынан Өмірхан Жолдасбеков, Нұрлан Әлімбаев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.